Аргентинада нөсер соңы тасқынға ұласты. Ирак жауынгерлері Мосулдағы игилдіктерді шабуылын қайта жалғастырмақ. Колумбиядағы ұшақ апатына ұшқыш кінәлі. Австралиялық құтқарушылар шалғай орналасқан мекендерде құтқару әрекеттерін жасап үйренуде. Франциялық теңізші әлемді 49 күнде айналып шықты. Соңғы күндері Аргентинада нөсер жауын салдарынан сел жүріп 600 тұрғын қауіпсіз аймаққа көшірілді. Жергілікті арналардың хабарлауынша екі адам із-түссіз жоғалып кеткен. Тасқын су ел астанасы Буэнос-Айрестің солтүстік бөлігін шайып кетті. Салдарынан бірнеше үй жарықтан ажыратылып, 300 шақырым жол жабылған. Біз қалайда біздің проблемамызды шешулеріңізді сұраймын. Өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай бізді толықтай су басып кетті. Бұл кенеттен басталды, сондықтан да біз барлығынан да айырылып қалдық. Бұл қатты жауын салдарынан Пергамина, Ромалио және Арисефис қалалары зардап шекті. Бұл табиғаттың тосын сыйы көрші Кордова және Санта-Фе провинцияларына да өз әсерін тигізді. Алайда ол жерлерде жағдай қалыпты. Ирак үкіметтік күштері Мосулды ИГИЛ содырларынан азат етуді жақын күндері жалғастырмақ. Бұл туралы Ирактың оңтүстік шығыс аймағындағы әскерлеріне қолғабыс жасап отырған американдық батальон командирі хабарлады. Оның сөзіне қарағанда жаңа екі айлық азат ету жоспары бойынша американдық жауынгерлер қала ішіне кірмек. Қазіргі таңда Мосул шығысына басып кіріп бастағандықтан біз азат етудің жаңа этапына көшеміз. Қазір біз әскерилер мен техникаларды шығыс Мосулдың ішіне кіргізіп жатырмыз. Барлығы алдағы бірнеше күн ішінде басталады. Қазіргі уақытта ирактық элиталы жауынгерлік бөлімшелер қаланың төрттен бір бөлігін азат етіп үлгерді. Алға жылжу өте баяу және қиын. Осы айда азат ету басталғалы, олар алғашқы рет демалыс алып отыр. Екі айдан астам уақыт бойы жалғасып келе жатқан Ирак және Левант лаңкестік ұйымының содырларынан Мосулды азат ету операциясының нәтижесінде 114 мыңнан астам ирак тұрғыны өз үйлерін тастап кетуге мәжбүр болған. Мосулда 17 қазанда басталған операциялардың нәтижесінде қазіргі уақытта 114042 адам, яғни 19 007 отбасы босып кеткен деп хабарланды халықаралық көші-қон ұйымы. Осылайша соңғы апта ішінде келімсектердің саны 10 мыңнан астам, ал соңғы айда 40 мыңнан астам адам өскен. Колумбияда апатқа ұшыраған боливиялық Ламия әуе компаниясына тиесілі ұшаққа шамадан тыс жүк тиелген. Бұл туралы осы елдің азаматтық авиация өкілдері мәлімдеді. Оған қоса ұшақта жанар жағармай таусылған, осыған байланысты Колумбия тергеушілері апатқа ұшқыш кінәлі деп таныды. Бізде қандай да болмасын техникалық фактор апатқа ұшырауға қатысты болмағандығын растайтын дәлел бар. Бұндағы басты кінәлілер ол адамдар. Олар компания әкімшілігінің басқарушы орталық пен боливиялық ұшуды ұйымдастыру орталықтары кінәлі. Айтуларынша, ұшқыш сапарға шығар алдында әуе көлігіндегі майдың мөлшерін тексермеген, сондай-ақ қозғалтқыштың істен шыққаны туралы ақпаратты да диспетчерге кеш хабарлаған. Тиелген жүктің артық болғанына қарамастан межелі биіктіктен асып ұшқан. Ұшаққа тиелген салмақ керекті дәрежеден әлде қайда асып кеткен. Бұл біз тексеру кезінде анықталған тағы бір фактілеріміздің бірі болып отыр. Еске сала кетейік, Колумбияда жүк тасуға арналған Боинг 727 ұшағы апатқа ұшырады. Әуе кемесінде 6 адам болған, олардың 5-і қаза тапты. Бұған дейін 3 адамның қаза тапқандығы туралы хабарланған болатын. Тірі қалған адамның жағдайы ауыр, дәрігерлер оның өмірі үшін күресіп жатыр. Қайғылы оқиға лайнер Пуэрто-Карейно қаласының әуежайынан ұшып шыққаннан кейін болған. Ұшақ ел астанасы Боготаға бара жатқан. Апат себебі әзірге белгісіз. Дәрігерлер мен құтқарушылар құлаған ағаш астында қалған адамдарды тексерістен өткізуде. Бұл жасанды жағдай. Бұл шалғай орналасқан аудандарда арнайы құрылғылар болмаған кезде арнайы маман көмек көрсете алады ма, соны байқау. Бұл оқу-жаттығу жұмыстары негізінен ауруханаларда көп жылдар бойы жұмыс жасаған австралиялық дәрігерлер мен құтқарушыларға өткізілуде. Алайда алғашқы медициналық көмек көрсету үшін тәжірибесіз адамдарды да алуда. Бұл курстарды ұйымдастырушының айтуы бойынша тәжірибе бар болса да, медицина көмек бере алмайды. Әдетте ең қиын жұмыс дәрігерлерге тиесілі, себебі олар шұғыл кез келген жерде көмек көрсетулері керек, ал олар ағашқа ілініп қалып, басы төмен салбырап тұрған адамдарды көргенде әбіржіп неден бастау керектігін білмей тұрып қалады. Оқу-жаттығу ашық алаңда өткізілуде, ал сыныпта болсаң, ештеңе істей алмайсың ғой.
кейбір қатысушылар Непалға баруды жоспарлауда, ол жерде клиника ашуды көздеп отыр. Мен білемін, адам өмірі менің қолымда. Мен оны құтқаруым қажет, алайда бос тікұшақтар болмаса ештеңе де істей алмайсың. Оқу жаттығуларды әдейі салқын күндері өткізеді екен. Курсты ұйымдастырушылар бұл жерде берілген білімдер бір күні әлем бойынша адам өмірін құтқарып қалуда өз септігін тигізетіндігіне сенімдіміз, дейді. Франциялық теңізші Томас Ковель жер шарын тримаранмен бір өзі тоқтамай жүзіп өтуден дүниежүзілік рекорд орнатты. 48 жастағы саяхатшы әлемді 49 күн 3 сағатта айналып шыққан. Осылайша 2008 жылы жерлесі Франсуа Жойеном жасаған рекордты жаңартты. Оның көрсеткіші 57 күн болатын. Жаңа рекордшы бұл көрсеткішке 5-ші мүмкіндігінде қол жеткізіп отыр. Бұл қатты және терең қуаныш мен үшін. Айтуынша, барын салып тоқтамай жүзу үшін тәулігіне 3 сағат қана ұйықта физикалық мүмкіндігін сарқа пайдаланған жөн. Қайықты басқару қиын болды. Бір ғана қателік жіберсең, қаза табуы мүмкін. Бұл ешқандай қорғанышсыз тауға өрмелегенмен бірдей. Бірақ ең кереметі, жүзіп келе жатқанда көк аспан мен теңіздің ортасында өзіңді ұшып келе жатқандай сезінесің. Осының алдындағы рекордты 8 жыл бұрын француз Франсис Жуайн орнатқан еді. Ол әлемді қайықпен 57 күн 13 сағатта айналып өткен болатын.